Қайырлы күн, эфирде сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және оның жүргізушісі Жұлдыз Мейірханова. Бүгін бізде қонақта облыстық дін істері басқармасы басшысының орынбасары Сәбит Сабырұлы Мұқанов келіп отыр. Қош келіпсіз. Қош келдік. Сәбит Сабырұлы, сізге қойылар алғашқы сауалымыз. Осы бізде халықтың қауіпсіздігін қамтамасыз ету жобасы бар. Бұл жоба біздің өңірде қалай жұмыс жасап жатыр, мақсаты қандай? Кеңірек әңгімелесеңіз. Түсінікті. Ең алдымен кішкене мына жалпы жобаның мақсатын түсіндірместен бұрын жалпы кішкене бір тарихқа шолу жасап кетейік. 2016 жылы мына қайғылы оқиғадан кейін, мына терактік актілерден кейінгі бұл деген сол кездегі Қазақстан Республикасының бас прокуроры Жақып Асановтың бастауымен қолға алынған дүние болатын. Сол теракт актілерден кейін барлық мына орталық атқару органдардың әртүрлі бірқатар министрліктердің мамандары осы Ақтөбе өңіріне келіп, жалпы тек қана облыс орталығында емес, оның ішінде барлық облыс аудандарын түгелдей қамтыған болатын. Бірнеше ауқымды іс-шаралар өткізілген болатын, оның ішінде мына әлеуметтік мәселелерге байланысты денсаулық, соның ішінде денсаулық сақтау, білім беру, қала берді мына бизнесті дамыту, жұмыспен қамту, тіпті мына құзырлы құқықтық органдарында өздерінің арнайы бағыттары бойынша үлкен сондай бір іс-шаралар жасап кеткен болатын. Соның нәтижесінде сол 2016 жылдан кейін біздерде мына облыстық әкімдік дәстүрлі түрде осы жобаны жаңа тиімділігін көргеннен кейін, нәтижесін көргеннен кейін бұл жобаны ары қарай жалғастыруды жөн көріп, осылай дәстүрлі түрде бұл жобамыз қазір жүзеге асырып келе жатыр. Жалпы осы 2016 жылдан бері сол ең алғашқы мына десант жұмысы дейміз ғой, басталғаннан бері 8 мәрте ұйымдастырылған екен бұл жоба. Қазіргі таңда бұл жоба жалғасын табуда. Мына соңғы мына халықтың қауіпсіздігін қамтамасыз ету жобасы облыс орталығында өткен болатын, осы Ақтөбе қаласында. Жалпы ағымдағы жылдың 20 тамызынан бастап осы айдың қателестің 42 айының 20-сына дейін бір ай бойына бұл жоба жүзеге асырылған болатын. Жалпы оның ішінде бірнеше бағыттар бар. Соның ішінде мына біздің облыстық дін істері басқармасы топ басшысы болған екен. Бірінші бағыт бойынша бұл бірінші бағыттың мақсаты жалпы мына тұрғындар арасында халықтың әлеуметтік өзекті деген мәселелерін шешу. Соның ішінде сонымен қатар діни экстремизм, терроризмнің алдын алу, мемлекеттік және салалық бағдарламалар туралы халыққа кеңінен ақпараттық түсіндіру, консалтингтік жұмыстар жүргізу, жалпы бизнес ортаны дамыту. Осы бірінші бағыт бойынша жалпы қазір қателеспесем, енді есімде жоқ, бірақ 200-ге жуық жалпы мамандар тартылған болатын, оның ішінде бірқатар облыстық басқармалар, қоғамдық бірлестіктер, үкіметтік емес ұйымдар тартылған болатын. Соның ішінде мына біздің мына бірінші бағыттағы тағы да былай оның ішінде жаңағы бөлінеді жіктеліп, соның ішінде мына теологтардың жұмыстарына байланысты атқарылатын жұмыстарға барлығы 24 маман тартылған болатын. Жаңа айттым, өте ауқымды жұмыстар жасаған халықтың жаңағы мақсатты топтар деген, оның ішінде мына жастар, орта мектептің жоғары сынып оқушылары, колледждер дейміз, техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарының студенттері, қала берді мына жоғары оқу орындарының студенттері бәрі де толықтай қамтылды. Әртүрлі жаңағы тақырыптық сабақтары, дәрістері өткізілді тиісті мамандардың шақыртылуымен. Бұдан қала берді жалпы мына облыс тұрғындары арасында мына мекемелер әртүрлі ұжымдарда осындай, сонымен қатар мына әрине мешіттерде, осы қалада орналасқан барлық мешіттерде, соның ішінде мына жамағаттар арасында жұмыстар, мына уағыздар болсын, тіпті мына Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының өкілдігінің мына қызметкерлеріне, имамдарына, наиб имамдарына, ұстаздарына, барлығына дерлік мына әдістемелік өзіміздің мына құралдарымыз бар, солар бойынша жаңағы семинарлар дейміз, тренингтер, осындай жұмыстар атқарылған болатын. Ал мына қанша адам тыңдады, ондай санақ жүргізілді? Әрине, әрине, бұл деген басында бұл жобаның бастамасы бұрын біздерде міндетті түрде мына облыс әкімінің жанында арнайы жиналыс өткізіліп, сол жиналыста тиісті индикаторлар мен көрсеткіштер бекітілетін болады. Соған сәйкес іс-шаралар жоспары бекітілетін болады.
Онса мына 8 рет жобаны іске асырып келатырмыз. Барлық мына индикаторлар мен көрсеткіштерді осы 8 жоба аясында да артығымен жүзеге асырып келе жатырмыз, орындап келе жатырмыз. Мәселен, мына осы соңғы жобаға келетін болсақ, Ақтөбе қаласы бойынша біздер не барлығы 200-ге жуық іс-шара өткіземіз деп едік, бір 8 мың тұрғынның қамтуымен. Бірақ оның орнына 400-ден астам іс-шара өткізіп, жалпы саны 12 мыңнан астам тұрғындарды қамтыған болатынбыз. Аудандарға саяхаттадыңыз? Әрине, әлбетте, мына осы 7 қазан айынан бастап 24 қазан айына шейін қазір таңда енді мына жыл басынан бері қамтылмай қалған 6 аудан бар. Атап өтетін болсам, Майтеке би, Храмтау, Қарғалы, Мәртөк, Ойыл және Қобда аудандарында осы мерзім аралығында тиісті жаңағы жұмыстарды жүргізетін боламыз. Оның ішінде жаңағыдай барлық мамандар тартылған, жоспары бекітілген, тиісті жұмыстарын әрине атқаратын болады. Не себепті Шұбар, Қандағаш аудандары еңбек көп сол жақта? Оны жаңа айтып өттім ғой, жыл басында ол аудандарды біздер қамтыған болатынбыз, былтыр да бұл аудандарды қамтыған болатынбыз. Жалпы мына айтып отырмын ғой, бұл жоба өте өзінің тиімділігін, нәтижесін бергеннен кейін біздер де басқармада отырып, мына қай ауданға енді бәрі де ол жолға байланысты, орналасуына байланысты, сондықтан біздер әрбір жаңағы қай ауданға бару тиімдірек, кішкене жолына байланысты қылып сөйтіп қоямыз. Мына жаңа айтқандай, кішкене өзіңіз айтып отырғандай, діни ахуалы күрделі аудандар, ғой сіздің атағыңыз Мұғалжар, Темір сияқты аудандар, оны жыл басында біздер өткіздік ол жерде жұмыстардың барлығын. Енді осы жоба аясында бізге республикадан келген маңызды адамдар, теологтар болды ма? Әрине, әрине, бұл жалпы дәстүрлі түрде тәжірибеде бар біздерде. Осы мына соңғы қайтадан мына Ақтөбе қаласында өткізген жобаға келетін болсақ, қателеспесем 7 республикалық ақпаратты түсіндіру тобының мүшелері тартылған болатын. Оның ішінде мына елімізге танымал ислам танушы теолог қазір Нұр-Мүбарак университетінің де институттың директоры Асқар Сабдин деген осы біздің өңірімізде біршама жылдар бойы қызмет еткен азамат. Одан қала берді мына әйел жамағаттарымен жұмыс жасайтын Әлия Төлегенова, Дуанаева сияқты психолог, теолог мамандары да тартылған. Жалпы мына Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының мамандары десек болады. Осы біздің да тек қана осы Ақтөбе қаласында емес, жайып өткен аудандарда да бұл жұмыстар жүргізіледі. Бұл біздің тарапымыздан сондай ақ қала берді мына аудан деңгейінде, аудандық деңгейде әкімдерде бұл жалпы мәселе бақылауда. Әрбір мына десант жұмысы басталар алдында олар да тиісті осындай жаңа жұмыстар жүргізеді, адамдарын тарттырады, барлық жаңа мақсатты топтармен тиісті жұмыстарын жүргізеді. Енді келуші адамдарға бұл жоба қызықты болды ма? Солай айта аласыз ба? Әрине, қызықты. Өйткені әлде қозғалмай қалған тақырыптар болды ма? Енді қозғалмай қалған тақырыптар енді болмаған. Барлық енді тақырыптар қозғалды десе болады. Жалпы мына сол республикалық ақпарат түсіндіру мүшелері де өздері мына біздің өңірдегі кішкене ахуал өзгешелеу екен, өзіндік бір ерекшеліктері бар екенін әрине тоқтап өтеді, бірақ барлығы да осы Ақтөбе өңіріне келіп қызмет етуге әрқашанда дайын. Ал енді негізгі керек сұрақ шығар, жоба әрі қарай жалғаса ма? Әрине жалғасады, жаңа айтып отырмын ғой, осы айдың 7-сінен бастап 24-іне дейін жаңа аттар аталған 6 аудандарда бұл жұмыс атқарылады. Осы сонымен бұл жылды біздер жабамыз. Сонымен 2020 жылдан бастап мына бекітілген жоспарға сай тиісті мына жүйелі жұмыстарымызды әрине жүргізетін боламыз. Жаңағы аудандарды белгілеп, оның ішінде мына сосын тағы да бір айтып өтетін бір жайт, әрине бұны мына теледидар алдындағы көрермендер қазір қате түсіп қалмасын, бұл жұмыстар тек қана мына жоба аясында ғана жүргізілмейді. Өзіміздің мына бекітілген жоспарлар бар, бұның да аясында бұл жүйелі жұмыстарымыз өзіміздің жүргізіп жатқан. Бірақ бұл кішкене ауқымды дегеніміз, жаңа айтып отырмын ғой, тек қана біздің басқарма, жалпы жұмыспен қамту, кәсіпкерлікті дамыту, денсаулық сақтау, білім басқармасы басқармаларының мамандары тартылады. Сонымен қатар мына Ақтөбе қаласының әкімдігінің барлық құрылымдарында мамандары тартылып, бұл тиісті жұмыстар жүзеге атқарылып жатыр. Жоба аясында сонымен қатар мәдени және спорттық шараларға да мән береміз біздер. Мәселен, жамағаттар арасында жамағат өкілдерін тартуыменен
әртүрлі спорт қол күресі болсын, арқан тартыс болсын, кіші футбол дейміз, ол жағы волейболдан, үстел теннисінен осында спорттық шаралар ұйымдастырылып отырады. Алда қазір өтіватқан аудандарда да бұл шаралар өтеді. Мешіттерде семинарлар жамағаттарға, соның ішінде жаңа айтып өткендей мешіт қызметкерлеріне де тиісті мына түсіндіру жұмыстары, семинарлар өткізіледі. Одан қала бердінде мәдени шараларға келетін болсам, мына қазіргі уақытта осы тұрғындардың жалпы көңілінен шыққан «Есігімді қаққан кім» деген спектаклі бар, осы Тахауи Ахтанов қазақ драма театрында қойылады, соның әртістері де шығып осындай аудандар, аудан көлемінде осы қаламызда да халықтың сұранысына сәйкес жұмыс жасалып отырады. Бұл сосын тек қана жаңағыдай іс-шараларды ұйымдастырумен ғана шектелмейді, мына осы мамандар мәдениет саласының, спорт саласы мамандарды аудандарға барған кезде өздерінің әдістемелік, өздерінің қызметкерлеріне, аудан деңгейіндегі қызметкерлеріне әртүрлі тақырыптық өздеріне семинарлар, сондай бір әдістемелік жұмыстарын әрине жүргізеді. Бұл да өте жақсы тәжірибе, өйткені мына аудандардағы мамандар жалпы облыс орталығындағы болып жатқан жағдайлармен, соның ішінде өздерінің саласына қатысты жаңашылдық қандай үкімет тарапынан қандай қабылданып жатыр, өздеріне де сондай пайдалы дүние болғасын, олар да мына мамандар тарапынан да жалпы бұл жобаға деген көзқарасы өте жақсы. Рахмет, Сәбит Сабырұлы. Енді сіздердің жұмыстарыңыз бұл жобамен тоқтап қалмайды ғой. Осы басқарманың, осы біздің өңірдегі жастар арасында қауіпсіздікті қамтамасыз ету аясында қандай жұмыстар атқарып жатсыздар? Өзге салаға қарай ойыңыз. Өте өзекті сұрақ, өте орынды сұрақ. Қазір өзіңіз білесіз, мына Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың 2019 жылды жастар жылы деп жариялаған болатын. Сондықтан бұлар жұмыстан біздер де қалыспай, әрине біздің облыстық дін істері басқармасы 2019 жыл басталғаннан бастап 1-90-да біздерде әдейі аңсар ақпараттық талдау орталығы бар, жастар ресурсы орталықтары бар, солармен бірлескен іс-шаралар жоспарын бекіткен болатынбыз арнайы. Сол жастар арасында әсіресе енді көбіне көп бұл енді білім жүйесіндегі жастар дейміз, жоғары сынып оқушылары, колледж және жоғары оқу орны студенттері болсын, тек қана мына солардың білім беру мекемелерінде ғана шектелмей, студенттің жатақханаларда да әртүрлі іс-шараларымыз бар өткізетін. Оның ішінде жаңағыдай айтып отырмын ғой, спорттығы бар, мәдениесі бар, әртүрлі дәрістері бар, жалпы алдын алу шаралары деген сияқты бар. Барлығы да сол жоғары оқу орнының басшылығыменен, жастар саясаты мәселелерімен бірлесе отырып, басқармасымен, сонымен қатар мына ресурс орталығы бар, облыстығы болсын, қалалық деңгейдегі болсын, барлығымыз тығыз деңгейде жұмыс жасаймыз. Одан тағы да қала берді, осы 2019 жылдан бастап аңсар еріктілері де қазір мына волонтерлік топтар жер жерлерде құрылып отыр. Сондықтан біздерде бұл трендтен қалыс қалмай, жалпы аңсар ақпарат орталығы жанынан аңсар еріктілері деген волонтерлік клуб ашқан болатынбыз. Қазіргі таңда қателеспесем мүшелігінде 40-қа жуық жастар, ұл қыздар, жігіттер бар. Мына коворкинг орталықтарында, мына Бәйішев атындағы барлығында, мына енді өздерінің жұмыс кестесі бар. Бұл үздіксіз жаңағы жұмыс жасалады әр апта сайын. Көбіне көп енді мына демалыстарда да, мына жастар кішкене демалыс уақытында да бос жүрмесін деп осы әртүрлі бір іс шараларымызды жүзеге асырып келе жатырмыз. Оның ішінде кинотайм бар, жаңағыда айта беретін болсам көп діни мәселелерге байланысты, жалпы діни тақырыптар. Одан қала берді мына Қазақстанның қазір озық тәжірибелері жөнінде әр сала бойынша, ғылымы болсын, білімі болсын, барлығы да сол жерде талқылап, жалпы бұл айтайын деп кем, біздің облыстың жастары өте соған белсенді тартылады, өздерінің идеяларын ашық жеткізе алады, ешкімнен қорықпай, тайсынбай жаңағыдай біздерге өзінің ұсыныстарын, идеяларын айтып отырады. Өте-өте құптаймыз. Содан біз нәтиже шығарып енді алдағы уақыттарда осы жастармен кішкене шараларымызды одан да өзектендіре отырып, одан да облыс тұрғындарына қызықты болсын деп бір алдағы уақытта бір жоспарларымыз бар, міндетті түрде оны жүзеге асырамыз. Енді қазір интернет желісін ашып қалсаңыз, сауат ашу курстары жоғарылап кетті. Осы жөнінде айтасыздар ма? Әр мешітте сауат ашу курстары болу керек, иә? Әрине, әрине. Қазіргі таңда мына
жалпы мына діни экстремизм, терроризмге келетін болсақ, мына жас көбінесе жастар тартылып отыр өкінішке орай. Бұның бірден бір себебі жаңағыдай білімсіздіктен. Діни білім жаңа сауатсыздығынан дейміз ғой. Сондықтан бұл да баяғыдан осы бері қолға алынған дүние, сауат ашу курстары әлбетте болу керек. Бұл тек қана жаңағыдай сауат ашу осындай курстарды ашумен ғана шектелмей, сонымен қатар осы сауат ашуында білім беретін, дәріс беретін жаңа теолог мамандардың да біліктілігіне де назар аударып келе жатырмыз қазіргі таңда. Шүкір, 2017 жылдан бастап қарайтын болсақ, осы жоғары және орта діни білімі бар мамандардың қазір пайызы өсіп келе жатыр. Оғанды біз ден қойып назар аударып келе жатырмыз бақылауымызда. Өзіміздің облыстық деңгейімізде ғана емес, шектелмейміз, республикалық деңгейде барлық ұйымдастыратын осындай сауат ашу семинарлары, курстарына да біз имамдарымызды, теологтарымызды міндетті түрде жіберіп отырамыз, тәжірибе алмасу мақсатында. Әрине, ол да өзінің септігін тигізіп жатыр. Бұнымен қоса тек қана ер жамағаттармен шектелмей, әйел жамағаттарымды тыс қалдырмас үшін қазіргі таңда біз өңірімізге әйел білікті теолог мамандарын тарту бойынша жалпы осындай сауат ашу курстарын күшейтуге байланысты біз жұмыстарымызды жүргізіп келе жатырмыз. Әрине, өте бұл қажетті нәрсе. Соның ішінде мына қазір интернет желісінде деп кеттіңіз, енді жастар қазір көбінесе бәріміз де интернеттен барлық мағлұматтарды аламыз, бірақ әрине оның ішінде барлығы да бірдей дұрыс мағлұмат деп айта алмаймыз. Сондықтан ресми түрде жалпы халық арасында танымал сайттарға жастар арасында біздерде үгіттеп насихаттап жүреміз. Сондықтан әлеуметтік желілерде де облыстық дін істері басқармасы болсын, аңсар ақпарат талдау орталығы болсын, қала берді барлық аудан әкімдің деңгейіндегі өздерінің танымал деген Facebook, Instagram сияқты әлеуметтік желілерде тиісті парақшалары бар жұмыс атқарып отырады. Мәселен, тіпті сол қолданушы, кез келген қолданушы сұрағын қойса да лезде сол сұрақ жауап ретінде кез келген мағлұматын ала алады. Бұл да жұмыс қолға алынған. Кешіріңіз, рахмет сұхбатыңызға. Алып қосарыңыз болса, уақытымыз шектеулі, қысқаша. Алып қосарым болса, енді жалпы айтайын дегенім облыс тұрғындарына, соның ішінде жастарға, қазіргі таңда әрине бұл өте мәселе күрделі. Сондықтан кез келген ақпаратты достарынан емес, көшедегі адамдарынан емес, керісінше тәжірибелі білімі бар мамандардан сұрап жүгінсе, көзі жетіп барып, сосын айтады ғой, критическое мышление болу керек адамдар. Кез келген ақпаратты қабылдаған кезде бұны дұрыс деп қабылдамау, сыни тұрғыдан өзіңіздігінен іздену керек. Егер өзіңіздігінен ізденбесе, жаңағыдай білетін адамдардан сұранып жүгіну керек деген ұсынысым бар. Еліміз аман болсын, тыныш болсын, жақсылық көп болсын. Рахмет сұхбатыңызға, құрметті көрермендер, осымен бізге берілген эфирлік уақыт аяқталды. Студияда қонақта болған облыстық дін істері басқармасы басшысының орынбасары Сәбит Сабырұлы Мұқанов, сұхбатты жүргізген Жұлдыз Мейірханова, сонымен бізге біздің бағдарламаны rikatv.kz сайтынан тамашалай аласыздар. Сау болыңыздар.